Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев еліміздегі жастарға ерекше көңіл бөліп келеді. Мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған болашақ бағдарламасы арқылы қазір әлемнің түкпір-түкпірінде мыңдаған қазақ жастары білім алып жатыр. Осы жастар өз кезегінде президентке алғыс айтады. Мәселен, Санкт-Петербург қаласының жоғарғы оқу орындарында оқып жатқан бір топ жерлестеріміз тұңғыш президент күні қарсаңында баршамызды мерекемен құттықтап, ізгі тілектерін жолдады. Жастар ел сенімін ақтап, Қазақстанға оралған соң отанымыз үшін қызмет етеміз деп отыр. Елбасы біз үшін, халық үшін, жастар үшін әрдайымда рух беретін, алға жетелейтін тұлға. Біз елбасымызды жақсы көреміз және үлгі тұтамыз, мақтан етеміз. Біз жастармыз, елімізге сенеміз. Сенім артып, алға басып келеміз. Менің елім, менің болашағым деп асудасып, бар қиынды жеңеміз. Елбасымыз беріп отыр жолдауын, көріп отыр халқымыздың қолдауын. Жырламаймын осы күнді мен қалай, ел отырмас мерекесін тойламай. Елбасымыз мен үшін арманымды орындады. Маған мүмкіндік берді осындай шетелде оқып білім алуға. Және болашақта жақсы білім алып Қазақстанға оралуға уәде беремін. Өйткені осындай мүмкіншілік берген елбасымызға үлкен алғысымызды білдіреміз.